Грузия қандаламен күресіп әлек. Бұл жәндіктер бұрын тек елдің батыс бөлігінде ғана кездесетін. Қазір Тбилисиге дейін жеткен, көбейген үстіне көбейіп бара жатқан қандалалармен күресуде де мән болмай тұр. Батуми қаласындағы балабақшалардың бірі жұмысын уақытша тоқтатты. Себебі қандала көбейген. Әсіресе жәндіктер тереземен қабырғаларда толып кеткен. Егер бұл мәселе бірер күнде шешілмесе, балабақша есігі әлі біразға дейін балаларға ашылмайтын түрі бар. Балабақшада қандаланың өте көп екенін байқадық. Тіпті балалардың ойыншығы мен төсегіне дейін кіріп алған. Әзірге зиянкестермен өз күшімізбен күресіп жатырмыз. Арнайы қызметтер көмектеседі деген үміттеміз. Қандаланың дәл осы түрі Грузияда өткен жазда шамадан тыс көбейді. Онымен күреске барлық жағдай жасалып жатыр. Бірақ соның өзінде желіде балабақша мен тұрғын үйде өріп жүрген қандаланың суреттері азаяр емес. Әркім өзінше күресіп бағуда. Қолға түскен сыпыртқымен болсын, шаңсорғышпен болсын зиянкестерді жоюға тырысамыз. Бір кездері оларды арнай олады, бірақ көріп тұрғаныңыздай нәтижесі шамалы. Бұл жәндіктермен күреске қазір авиацияда жұмылдырылып отыр. Елдің ауыл шаруашылығы министрі Левал Давидашвили қандаланың адамға зиян емес екенін мәлімдеді. Жансұлу Дүйсенәлі, Анна Анастасиади, хабар 24, Грузия.